Ассаляму алейкум достар, сіздермен Айгүл Жасан, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге мейіз, өрік, грек жаңғағы қосылған өте дәмді, ерекше кекстің жасалу жолын көрсетемін. Менімен бірге болыңыздар. Және де достар, міндетті түрде менің каналыма тіркелуге ұмытпаңыздар. Менің каналымда әртүрлі тәттілердің, ыстық тағамдардың жасалу жолы көрсетілген. Бұл кексті жасау үшін ең алдымен жұмыртқа және де шекерді жақсылап миксерлеп аламыз көбік болғанша. Одан кейін үстіне сүт және де ерітілген сары майды қосамыз да жақсылап бір араластырып алсақ жеткілікті. Бұл кекстің құрамы өте қолжетімді, бірақ өте дәмді болып шығады. Және де барлық сұйық ингредиенттерді араластырып болғаннан кейін үстіне ұнды електен өткізіп қосамыз және де қопсытқышты қосып күрекшенің көмегімен жақсылап бір араластырып аламыз. Барлығын араластырып болдық. Енді мейіз, өрік және де грек жаңғағын қосамыз. Ірі болса, барлығын мен сияқты ұсақтап алсаңыздар болады. Барлығын араластырып болғаннан кейін осы массамызды табамызға құямыз және де құйғаннан кейін үстіне аздап грек жаңғағын сеуіп жібердім. 180 градуста қызып тұрған пеште 40-45 минут көлемінде пісіріп аламыз. Құрамы қарапайым болғанымен өте дәмді болып шығады. Сіздер де міндетті түрде дайындап көріңіздер. Видео ұнаған болса лайк басып, пікір қалдырып және де міндетті түрде мен каналыма тіркелуге ұмытпаңыздар. Сол кезде мен салған видеоларым ең алғашқы болып сіздерге көрінетін болады. Сіздермен бірге болған мен Айгүл Жасан, назарларыңызға рахмет.